Эфирде Азиядағы адвентистер радиосы. Сәлем, достар! Денсаулық өмір бұлағы және біздің бірінші байлығымыз демекші Денсаулық сағаты рубрикасына қош келдіңіздер. Біздің рубрикада біз әр түрлі факторларменен, мәліметтерменен, кенестерменен бөлісіп, шын жүректен сіздердің дендеріңіз сау болғанын қалаймыз. Сол үшін біздің рубрикаға қош келдіңіздер. Дайындалып тұрыңыздар. Өткені келесі минуттарда қызықты фактілерге ие боласыздар. Енді достар, ең бірінші байлығымызды қолымызға алып, алға кеттік. Денсаулық туралы хабар. Денсаулықтың ашылуы. Күн сайын сөз үшін күшті кеңестер, соңғы жаңалықтар, қызықты факторлар біздің рубрикада. Денсаулықты біз әрдайым бағалауымыз керек, әрдайым оны қадірлеуіміз керек. Өйткені денсаулықты біз бір жерін кемітіп алсақ, бір жерін ауыртып алсақ, дұрыс қадағаламай қалсақ, әрине ол әсері өте қиын болады. Сондықтан сіздердің назарларыңызға денсаулық сағат бағдарламасы Қытай зерттеулері мен құрметті достар, құрметті біздің тыңдаушыларымыз, армысыздар, ассалаумалейкум. Тақырыбымыз арғай жалғастыра кетеміз. Майлар және сүт безі обыры. Егер сіз қоректік заттардың белгілі бір көрсетілімін елестетсеңіз, онда майлар көп орын алады. Көптеген адамдар ғалымдардан бастап мұғалімдерге дейін, мемлекеттік саясатты әзірлейтін адамдардан бастап өнеркәсіп өкілдеріне дейін ұзақ уақыт бойы зерттеу жүргізеді. Немесе майларға қатысты мәлімдемелер жасайды. Жарты ғасырдан астам уақыт бойы халықтың әр түрлі топтары осы пікірталастарға өз үлестерін қосып келеді. Егер бұл ерекше шеру кешенде басталса, оның тауарда отырғандардың барлығының назары сөзсіз май платформасына түседі. Адамдардың көпшілігі кезде түрде оған айтқан еді. Маған тұр қалыс бұл. Содан кейін жеп еді қалындығы кесек. Басқалары платформаның қанықпаған майлардың тұратын бөлігіне көтеріліп, бұл майлар денсаулыққа қауіпсіз, тек қаныққан майлар зиянды деп айтады. Көптеген ғылымдар платформаға нұсқап, оның ішінде жүрек, тамыр және онкологиялық аурулар жасырылады деп мәлімдейді. Сонымен бірге марқұм Роберт Анкинс сияқты тамақтану саласындағы өзін-өзі жариялаған эксперттер осы платформада кітап дүкені ашуы мүмкін. Күннің соңына қарай майлардың тақтай түрінде тамақтанған қарапайым адам жүрек айнуын сезінеді. Ол не істегенін және неге екенін түсінбейді. Орташа тұтынушының шатасуға жақсы себептер бар. Майлар туралы сұрақтар соңғы 40 жылдағыдай жауапсыз қалды. Біздің диетада қанша май болу керек? Бұл майлар қандай болу керек? Поликанықпаған майлар шынымен қаныққаннан жақсы ма? Ал мана қаныққпаған май жақсы, және сол және басқа. Омега 3, омега 6 жанындай майлар және оның дәлелдеген қышқылы сияқты арнай майлар туралы не айтуға болады? Керек бізге аулақ құрама, оның пальмалы майлар ма? Қалай бұлай майын? Зығыр майында ерекше не бар? Жалпы жоғары майлы тамақтану дегеніміз не? Ал май мөлшері аз ба? Бұл сұрақтар тіпті білікті мамандарды шатастыруы мүмкін. Осы мәселелердің егжей тегжейлері бөлек аурулар мүмкін. Көріп отырғаныңыздай, химиялық заттардың ағзаға әсерін жеке-жеке емес, кешенді түрде зерттеу әлде қайда орынды. Алайда кейде майды тұтынудың әсерін және жеке қарастыруға деген негізсіз ұмтылыс біз үшін жақсы сабақ болды. Сондықтан соңғы 40 жыл ішінде майларға қатысты жағдай қандай болғанын егжей-тегжейлі қарастырайық. Бұл қоғамның тұтастай алғанда дұрыс тамақтану және атап айтқанда майлар туралы неге шатасып жатқанын көрсетеді. Орташа алғанда біз тұтынатын калориялардың 35-40% майға түседі. Біздің тамақтануымыз 19-ші ғасырдың аяғынан бастап
өнеркәсіптік революцияның басынан бастап, майдың едәуір мөлшерін сақтау бастады. Біздің әл уақытымыз өсіп келе жатқанда, біз май мөлшері өте жоғары ет және сүт өнімдерін көбірек тұтынуды бастады. Осылайша адамдар өздерінің байлығы көрсетті. Содан кейін 20-шы ғасырдың ортасында және соңында ғылымдар диетадағы майдың жоғары мөлшерін маңыздылығына күмән келтіре бастады. Ұлттық және халықаралық пайда болды тамақтану жөніндегі ұсынымдар оған сәйкес біз май тұтынуды азайтуымыз керек. Сондықтан олар тұтынылатын калориялардың 30%-дан азын құрайды. Бұл бірнеше ондаған жылдарға созылды. Бірақ қазір майдың көп мөлшері бар тамақтану туралы алаңдаушылық азаяды. Танымал әдебиеттің кейбір авторлары тіпті май тұтынуды көбейтуді қолдайды. Тәжірибелі ғылымдар кейде майдың дұрыс түрлерінің тұтынуша тұтынылатын калориялардағы майдың үлесін 30%-дан аз деңгейге дейін төмендетуді қажет жоқ деп санайды. 30% деңгейі белгілі бір бағдарға айналды. Тіпті бұл шекті дәл солай болу керек деген дәлелдер болмаса да, кестеде көрсетілген кейбір тағамдардағы май құрамын талдай отырып, осы көрсеткішті толығырақ қарастырайық. Азық түрліктегі майдың мөлшері кейбір жағдайларды қоспағанда, жануарлардың тағамында қарағанда май көп. Бұл әртүрлі елдердің тұрғындарының тамақтанудағы май мөлшерін салыстыруды жақсы көрсетеді. Майлар мен жануарлардың ақауыздардың қабылдау арасындағы байланыс асып түседі. 90%. Бұл жануарлардың ақауыздарын тұтынумен қатар майларды тұтыну да артады дегенді білдіреді. Басқаша айтқанда тағамда майлардың болуы тамақтанудағы жануарлар ақауыздарының санының көрсеткіш болып табылады. Және бұл өзара байланыс байқалды. Әрдайым дерлік майлар және онкологиялық ауруларға назар аудару. 1982 жылы жарияланған ұлттық тамақтану, диета және қатерлі ісік туралы ғылым академиясының баяндамасы мен бірлесіп автор болдым. Сарапшылар тобының қатерлі ісік пен диетадағы майлардың өзара байланысы туралы алғашқы есебі болды. Бұл есепте алғаш рет онкологиялық аурулардың алдын алу мақсатында тұтынатын калориядағы майлардың үлесі 30%-дан аспауы ұсынылды. Мінеке, құрметті біздің достар, құрметті тыңдаушыларымыз, осындай анықтама сіздер назарларыңызға Қытайдың зерттеулерінің тақырыбында. Бізбен болғандарыңызға рахмет, бағдарламамыз аяғына келді. Келесі бағдарламаға дейін сау болыңыздар. Денсаулық туралы хабар. Денсаулықтың ашылуы. Күн сайын сөз үшін күшті кеңестер, соңғы жаңалықтар, қызықты факторлар біздің рубрикада. Әуелі байлық – денсаулық, екінші байлық – он саулық, үшінші байлық – ақ жаулық. Ал енді осындай радио парақшадан кейін не дейміз? Барлықтарыңызға денсаулықтарыңыз зор болсын деп тілейміз. Денсаулықтың өзгеруі кішкентай нәрселерден басталады. Осы мен біз берген кеңестер мен мәліметтер шын жүректен сіздер үшін қандай да бір болсын жәрдем берді деп үміттенеміз. Тыңдаушыларымызбен келесі радио парақшасына дейін қоштасамыз. Эфирде Азиядағы адвентистер радиосы. Сәлем, достар! Барлықтарыңызға «Шын жүректен сөйлесек» рубрикасына қош келіңіздер деп айтпақшымыз. «Шын жүректен сөйлесек» бағдарламасы әртүрлі қызықты тақырыптарға арналған. Шындығында «Шын жүректен сөйлесек» деген сөздің мағынасы екі достың, екі адамның ортасындағы шын жүректен сөйлесуі, бір-біріне сенуі, ашықтық пен шындықты білдіреді. Сол үшін біздің бағдарламалар әртүрлі қызықты тақырыптарға арналған. Дайындалыңыз жаңа қызықты мәліметтерге ие болуға. Ондай болса, кеттік.
тосын сөздер, сырласу, қарым-қатынас жайлы кеңестер мен қызықты тақырыптар. Шын жүректен сөйлесейік рубрикасында. Сәлем достар, армысыздар, құрметті радио тыңдаушыларымыз, сіздермен бірге шын жүректен сөйлесейік бағдарламасы. Сіздер назарларыңызға 25 керемет неке оқиғаларын жалғастырудамыз. Құдайды мадақтау деген оны бүкіл адамдық затқа әйгілейді. Тәңірі біздің өміріміз, отбасымыз әрі ұрпақтарымыз арқылы осы дүниеге атақты Құдай болуын қалайды. Рухани балаларын көбейтуге біздің екемізден басқа одан жақсы құрал жоқ. Егер сіз ешқашан балалы болмасаңыз, Құдай некеңіз арқылы сіздің өзіңіз баласы қылуды қалайды. Ол сізді өзіне ұқсатып, патша салтанатының өкілі етеді. Сіз де жұбайыңызға өміріңізді арнап, онымен бірге тұрғанда Құдайға ұқсап кетуге көп мүмкіндік болады. Біз Исаға ұқсайтын мінез құлқы жағдай жақсы болғанда көрінбейтінін байқадық. Құдайға ұнамды мінез отбасындағы өмірде көрінеді екен. Мен күйеу боп, некемізді лаулап жанып тұрған пешпен, ал біздің өміріміз метал қораптасымен салыстырып ұстатқан. Жанып тұрған пеш метал қораптасында қалай әсер етеді? Ол соның қоспасын бөлектейді. Менің неке сақинам таза алтыннан жасалған болып көрінуі мүмкін. Бірақ оның құрамы 50%-ның басқа металдардан болуы мүмкін. Егер біз сақинаны пеште тықсақ, онда соның қоспасының барлығы бөлініп шығады. Дәл солай біздің некеміздегі мәселелері титтей келіптесушіліктен бастап, қиын жағдайларға дейін өміріңізді әр түрлі қоспалардан азат етеді. Ал кейбір қоспалар тек өте жоғары температурасы арқылы ғана бөлініп шығады. Неке арқылы біздің кемшіліктеріміз ашылғанда, күйеуімізді сол үшін айыптауымыз керек. Сіз үйленбей жүргенде кемшіліктеріңіздің бар екенін білмедіңіз ғой. Біздің жұбайымыз арқылы кемшіліктеріміз көріне басталғанда, күйеуімнен әйелім, көңіліміз қалағанда, өзімізді неке арқылы Исаға ұқсата беретінім үшін жаратқан Иеге ризашылық білдіруіміз керек. Некенің соңғы мақсаты осында емес пе? Қиыншылық болған уақыттарда мақсат іздеу. Біз пешпен болған ұқсас оқиғаның бізге қуаныш әкелмейтінін білеміз. Бірақ оқиғаның сәтті аяқталуына апаратын жол мүлдем ертегіге ұқсамайды. Кейбір уақытта сіздің оқиғаңыз күн батқан кездегі суреттеуге емес, Эверест тауының басынан шығатындарыңызды көбірек еске түсіндіретіндей болады. Қарлы жанағындай тауларлардың байырында тау шынының шығуға қай сарлық көрсеткен ер жүректі адамдар. Таулары әсерлі, бірақ қиын көтерілуші үшін екі нәрсені есте сақтауға тиісті. Біріншіден, осы жорықтың олардың көңіл-күйлерін жаңағы және табиғи мүмкіндіктерінің шегін сынайтын жөніндегі білуге тиісті. Осы батыл да табанды ерлер мен әйелдер олардың алдында қандай сынақтар күтіп тұрғанын нақты білмейді, бірақ олар қиындықтардың болатынын сөзсіз біледі. Екіншіден, олар көздеген мақсаттың жадынан шығармауы керек. Олар әлемдегі ең биік таудың шыңына жетулері керек. Олар үшін жеңіске жету теңіз беткейінің үстіндегі. Саяхатшылар осы жанағындай бейнелерді білмейтін болса, олар алғашқы шынайы кедергілерге тап болып, тез арада кері қарай бұрылып кетеді. Сол нәрсе ерлі зайыптылар одағына қатысты қолданылады. Егер біздер қиындықтардың біздің оқиғаларымыздың ажырамас бөлігін болып табылатынын мойындайтын болсақ, біз өзіміздің эмоциялық, физикалық және рухани қабілеттеріміздің сынақтан өтуі кезінде өте берік боламыз. Егер біз оның аяқталуын жадымыздан ұстай отырып, бастап және жасайтын болсақ, онда біз ең басты мәселелермен қақтығыстан кезде оңайлықпен беріле қоймаймыз. Иса рухани жағынан кемелдену жөнінде тәлім бергенде, Құдайдың өзіне сөзіне сенген адамдарға сынақ пен қиын қастау келетінін айттық. Грек тіліндегі түпнұсқадағы мәтінде осы сөздер
Филиппис және диагноз деп жазылған. Филиппис деген сөз бұл күйзеліс, қарсыласу, бақытсыздық және қайғы қасіретке апаратын қиындықтар. Бұл басқа адамды төмендету және езу үшін жасалған бағдарлама немесе үдірес деген мағынаны білдіреді екен. Осы айтылған сөздердің екеуінде де жағымды ештеңе жоқ. Бірақ осы күштер Құдайды тануда біздің рухани жағынан өсу беруімізге ықпал етеді. Исаның шәкірті сөздерін жаңғырықпен қайталап айтады. Я, тіпті азапталып жүрсек те, шаттана аламыз. Себебі азаптың бізге шыдамды болуға, үйренуге көмектесетінін білеміз. Шыдамдылықтан сенімділік тауда, ал сенімділік бізге үміт береді. Бұл үміт алдамшы, қиял сияқты емес. Өткені бізге сыйлаған келін рух арқылы Құдай жүрегімізді өзінің сүйіспеншілігіне кенелтті. Паул қиындықтар мен қуғын сүргін келгенде біздің қуаныш шаттануымыз керек екендігін жөнінде жазды. Не себептен қуануымыз керек? Өйткені біз қайғы қасірет көрген кезде біздің мінез құлқымыздың күшін дамытуға мүмкіндік береді. Біздер жаратушы иеге көбірек құсас болған кезімізде сол мәселелер жағдай туғызады және біздер Құдайдың біздің мүдделеріміз үшін әрекет ететіне біле тұра соған үміт артқандықтан жұбана аламыз. Оның бізді қатты сүйетіні соншалықты ол бізге тіпті ең қорқынышты дауылдың арасында да жүректерді сүйіспеншілікпен толтыратын өзінің рухын береді. Сондай-ақ келі жазбада анық түрде Құдайдың өзі емес барлық қуғын сүрген және құдалаудың артында әзәзіл шайтанның тұрағы жайлы айтылады. Бірақ жаратқан ие жаудың қасына оның өзіне қарсы пайдаланатын болады. Бізді Құдайдың алыстап шыққа болған нәрсенің бәрі ұлы кешірімдінің қолында біздің оған көбірек ұқсас қалатының құрағын айналады. Осымен бүгінгі бағдарламаны аяқтап, келесі бағдарламаға шақырып сіздерге келесі жолға дейін сау болыңыздар дейміз. Алтын сөздер. Сырласу. Қарым-қатынас жайлы кеңестер мен қызықты тақырыптар. Шын жүректен сөйлесейік рубрикасында. Құрметті достар, барлық ең соңғы кеңестер аяқталған соң біздің программамыз соңына келіп қалды. Осы біздің мәліметтер, осы рубрикада айтылған әрбір сөздер сіздерге өзінің қандай да бір пайдасын алып келді деп шын жүректен сенеміз. Және бұдан да көптеген рубрикаларымыз бар. Басқа рубрикаларымызда біздің зерттеулерімізде сіздер үшін тағы да қызықты мәліметтер дайын. Біздің шын жүректен сөйлесейік парақшамызда көптеген әдістер, ең соңғы кеңестер адамның нравственность жақтан, моральдық жақтан тазалап, байыта тұрған соңғы кеңестердің барлығын жаңарады. Сондықтан алдыңғы күндерде бізбен бірге болыңыздар. Өйткені барлық қызықтар алдыда. Бізбенен бірге болғандарыңызға үлкен рахмет. Келесі кездескенімізше сау саламат болыңыздар. Жан дүниеңді байытқан, жүрегіңді жаңғыртқан, өмірдің мағынасын ойландырған рухани жаңғыру рубрикасы. Ассаламу алейкум, біздің тыңдаушыларымыз. Келі кітаптың шындығын ашып берген қысқа бағдарламасына қош келдіңіздер. Барлығынан жоғары жаратушы біздің қараңғылықта жалғыз қалдырып қойған емес. Өйткені ол келешекте не болу керек екенін келі кітаптың парақтарында ашып береді. Немесе келіңіздер, бізге қосылыңыздар. Жаратушы бізге нен ашып бергенін зерттейміз. Адамдар тәубаларына келіп, бір-бірлерінің алдында өздерінің жасаған қылмыстарын мойындады. Жақындарының құтқарылып қалуына қам жасады және бір-бірлерінің тілектерін тіле бастады. Кейбірлеулері түнімен көз ілместен
күнәләрін кешіруді өтініп, Құдайға жалбарынумен болды. Енді біреулер өздерінде де, жақындары мен көршілерінде тілегін тіледі. Байлар да, кедейлер де, атақтылар да, қарапайым халық та адвентистердің жиындарына қарай ағылды. Олар Исаның екінші рет жер бетіне қайтып оралатыны жайлы ілімді естуге бар ниеттерімен асықты. Құдай ие оның қызметкерлері өздерінің сенімдерінің негізін мазмұнда болғанша қарсыласу рухын тежеп тұрды. Кейде ақиқатына көгерлік жасауға Құдайдың рухы оларға күш бере отыра, әлсіз қаруды пайдаланды. Мұндай жиындарда періштелердің оған қоса қатысына сезілетін және күн сайын көптеген адамдар сенетіндердің қатарына қосылып жатты. Сондай-ақ олар бұл уағыздарды үндері шықпастан бір адамдай таңдайтын болған. Осындай сәттерде көк пен жердің арасы жақындап қалғандай сезіледі екен. Құдайдың күші кәрілердің де, жастардың да, балалардың да бойларының көзге түсірліктей байқалды. Үйлеріне қайтып бара жатқан кездегі ер адамдардың Алланың есімін мадақтаған әндері түннің тыныштығын бұзды. Бұл жиындарға қатысқан адамдардың бірде-бірі сол кездегі рухани атмосфераны ұмыта алмас. Исаның келетін мезгілінің дәл белгілеуіне қауымның барлық салаларындағы көпшілік адамдарға ұнамды. Олардың іштерінде шіркеу қызметкерлерінің бастап күнәға белшелеп қалған қылмыскерлерге дейін бар болатын. Осылайша киелі кітапты берілген аяндардың тағы бірі орындалды. Сонда ақыр тақаған кезде менменшіл ұрысқтар шығып, Исаны келеді деген кәне. Жартылыс басталғаннан аталарымыз өле басталғаннан бері бәрі бәс баяғызша жалғасуда дейді екен. Құтқарушының жақсы көреміз дейтіндердің көпшілігі. Исаның келетінің барлығымызда білеміз. Бірақ оның келетінің мезгілін белгілеудің ен қажеті бар деген сұрақтарды жаудыра бастады. Ал жүректерді оқи білетін Тәңірие бәрін біліп тұрған болатын. Олай деулердің себебі сол адамдар әлемді шындықпен соттайтын Құдайдың келуінше ниеттерімен қаламады. Өйткені өздері сол күнге дейін емес еді. Опасыз құлдар жүректерді сынайтын Алладан қорықты. Онымен кездесуден сескенді. Өйткені сыннан өте алмайтындары сезді. Құтқарушы бірінші рет келген кезде оны қарсы алудан бас тартқан яхудилер секілді. Бұлар да Исамен жүздесуден шошынды. Сондықтан олар жазбадағы анық дәлелдемелер тыңдамақ түрлі Құдайдың шынайы сезіммен күтіп отырған адамдарды келемеждеді, мазақ қылды. Сонда Ибілістің және оның жандарынан қиыншанда шек болмады. Зұлымдықтың төбеті. Егер халқы оның келгенін қаламаса, онда сүйіспеншіліктерін жетіспей қатқаны жатқаны ғой деп, тіккенді сөздерін Мәсіхке және оның періштелеріне бағыттады. Күні мен сағатты бірде бір адамды білмейді деген сөздер адвентистік ілімнің қарсыластарына таптырмай дәлел болды. Киелі кітапта Құдайдың қай күні, қай сағатта келетінін ешкім тіпті періштелер де білмейді. Тек Құдай Әке ғана біледі деп жазылған. Құдайдың келуін шын қалайтындар бұл сұраққа киелі кітапқа үйлесімді түсініктемелер береді де, ал керісінше оны қаламайтындар оны керісінше талқылайды. Мәсіх Иса соңғы рет мәжілісханада болғаннан кейін Зайтын тауының үстінде оқушылармен сұхбаттасқанда оларға сол естелік сөздерді айтқан еді. Исаның оқушылары: «Ақыр заман қашан болады? Және сен қай уақытта қайтып келесің?» деп оған сұрақ қойған кездерінде Иса заманның белгілеріне нұсқап, осы айтылғандарды көрген кезде ақыры алыс емес екенің естеліктерінің сыртында тұрғанын білетіндер деген еді. Құтқарушының бір сөзі екінші сөзінің мәнісінде жоймайды. Оның келетінің күні мен саған сағатын ешкім білгенімен
Айтылған белгілерге қарап әркім ақ ақырдың алыс емес екенін түсіне алды. Бұл белгілерге көз жұмған адамдар, топан суы қаптаған кезде суға кеткен жандар секілді мәңгілікке көздерін жұматын болады. Сол тарауда жазылған мысалда сенімді және сенімсіз қызметшілер қарама қарсы қойылған сондай ақ қожайыным жуар арада келмейді деген қызметінің тағдыры сипатталды. Бұл мысалда Мәсіхтің оны күткендерге және күту керектігін басқаларға хабарлаған қызметкерлерге және Тәңірдің келетінін тіреске шығарған қызметкерлерге қалай қарайтынын анық айтылды. Сергек болыңдар. Қожайыны келген кезде ұйықтамай күтіп отырған қызметші шынайы бақытты делінген. Бұл жерде рухани ұйқы туралы айтылады. Сергек болмасақ сені іздеп табамын. Қай кезде табатынымды сезбей де қаласың. Елші Паул былай дейді. Жаратушысының келуін күтпегендерге Исаның келуі түрде үйіне түскен ұрымның бірдей болды. Олар бейбітшілік, қауіпсіздік деп өздерін өздері жұбатып жатқан көздерінде зардаға шалдағаны және одан ешкім ашып құтыла алмайды. Сонымен қоса Құдайдың күтіп отырған жандарға ол былай дейді. Бауырластар, сол күн қапелімде келетінде сендер түнекте емесіндер. Өйткені түнектің емес, жарықтың балаларысындар. Сонымен келі жазба Мәсіхтің келетін мезгілінің тақау екеніне қатысты. Адам түсініксіз жүруі керек деп ойлайтындай негізімде жоқ екенін көреміз. Сынаққа сылтау іздегенде ақиқаттан бас тартқысы келгендер сол түсініктемелерді тыңдамады. Дөркі мысқылшылдаршылар тіпті Мәсіхтің сайлаған қызметкерлерінің өздері тоқтаусыз. Сол күні мен сол сағатты ешкім де білмейді деп қайталаумен болды. Мына осы уақыт тез өтіп кетеді екен. Біздің бүгінгі рубрикалардың аяғына да келіп жеттік. Ақпаратымызды, парақшамызды қазір ғана бастаған сияқты едік. Соңында да келіп қалдық. Уақыт деген тегі білінбей өтіп кетеді екен. Бүгінгі 24 сағаттың алтындай жарты сағатын бізге бөліп арнаған үшін рахмет. Егер де өткен сфераларда пайдалы кеңес алған болсаңыз, біз өзіміздің мақсатқа жеткеніміз. Кеңестерді қолданам десеңіз, өзгерістерді кішкентай қадамдардан бастап іске асыра беріңіздер де, жасағандарыңыз үлкен-үлкен жетістіктерге жете берсін. Шын жүректен әрбір берілген кеңестер, сөздер сіздерге пайдасын әкеледі деп сенеміз. Сіздермен бірге кездесулерімізді сөзсіз түрде асыға күтеміз. Сәтті күн тілеп, сіздерменің ұзаққа қорсаспай, келесі кездескенімше тек қана сау-саламатты болыңыздар дейміз. Достар, біздің бағдарлама бойынша сұрақтарыңыз болса, әрине сіздерге керекті анықтама керек болса, біздің WhatsApp номерімізге хабарлассаңыздар болады. +1 301 760 60 70. Я, достар, сіздер қателеспедіңіздер. Бұл біздің номерлерге ұқсас болмаса да, бұл WhatsApp номер арнайы. Хабарласыңыздар, сұрақтарыңызды қойып тұрыңыздар, анықтаманы алып тұрыңыздар. +1 301 760 60 70 WhatsApp номері.